Карантин кезінде отбасылық жанжалар саны екі есе артқан. Себебі күні-түні бір пәтерде қамалып отырған ерлі-зайыптылардың жүйкесі сыр беріп, тұрмыстық кикілжіңдер көбейген. Осыған байланысты елде күйзеліске түскендерге көмек көрсететін психологиялық сайт ашылды. Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығы қолға алған бұл жоба азаматтарға жұқпалы індетті жеңудің психологиялық жолдарын түсіндіріп, тұрмыстық жанжалдардың алдын алуға көмектеседі. Толырақ Гаухар Төлекбай айтады. Тамақтай емес пе не? Сәлші да. Қашан осы үйде бір нәрсе дайын болады уақытында? Тұрмыстық құқық бұзушылық денсаулыққа жеңіл түрде залал келтіру, ұрып соғу, шаңырақтың шырқы осылай бұзылып жатыр. Жақында блок бекетті бұзып, полицей машинасын соғып, ғаламторды шулатқан азамат та үйінен ашы су ішіп, әйеліне ашуланып шыққан. Отбасылық тұрмыстық саладағы құқық бұзушылықтар бойынша жай күндері 20-дан 30-ға шейін, мереке күндері 40-тан 50-ге шейін, жексенбі, сенбі күндері 30-дан 40-қа шейінгі мөлшерді қамтыған болатын болса, қазір осы көрсеткіштер саны анағұрлым өсті, яғни 7.7%-ға мөлшермен 5.2%-ға өскен аңғарып отырмыз. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриште пандемия басталғалы нәзік жандылар тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жиі ұшырады деп дабыл қақты. Карантин бітісімен Қытайда да ажырасу жиілеп кетті. Бұл күйзелістің кесірі дейді психолог мамандар. Сондықтан 70 маман жұмылған COVID-19 ментал центр .kz сайты ересектерге, мүгедектерге, тіпті балаларға кеңес беріп, күйзелістің алдын алу үшін 6 бағытта жұмыс істейді. Ал онлайн мамандармен жеке сөйлескіңіз келсе, қалаған психологыңызға тіркеліп, өтініш бересіз. Сәлеміз бе, Жұлдызай Мұратбекқызы. Қазіргі кезде біздің азаматтарымызды қандай мәселелер мазалайды екен? Қазіргі кезде азаматтардың көбісі әлемдік деңгейде болып жатқан коронавирус мәселесіне байланысты, адамдардың көңіл-күйлерінің бұзылуы, ұйқысыздық, ұйқының бұзылуы, тамаққа тәбеттің бұзылуы жағдайлары, одан кейін отбасы мүшелерінің арасындағы түсініспеушіліктер, жалпы болып жатқан мәселеге көптеген алаңдаушылықтар. Қандай жағдай болса да, бұл өтпелі кезең екенін түсіну керек. Соған сәйкес, барынша өзіндік тепе-теңдікті, ішкі тепе-теңдікті ұстауға тырысу керек. Өзіне ұнайтын әнді, өзіне ұнайтын кинофильмдерді, болмаса әртүрлі кітаптар оқуға, не болмаса физикалық белсенділікті қажет ететін жаттығулар жасауға тырысу керек. Карантин бос уақытын пайдаға жарата білетіндер үшін таптырмайтын мүмкіндік. Әрине, елде отбасының бір шаңырақта басы қосылғанына қуанып, берекесін арттырып жатқандар да аз емес. Осынша сынақ басымызға түсіп жатқан кезде бір-бірімізді дос көріп, бауыр көріп, мынау отбасының берекесін келтіріп, отбасында бірге отырып, бір-біріңе деген ыстық ықыластарыңды, махаббаттарыңды, осындай бір жылылық нәрсе осыдан тез құтқарады деп ойлаймын. Себебі бірліктің алмайтын қамалы жоқ. Гаухар Төлекбай, Светлана Абдрахманова, Мақсат Тастембеков, ұлттық арна.